Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Jaratkan Allah Ta'ala'a sansız madak, ardakta Peygamberimiz Muhammed Mustafa'a köp degen salavat ben selam joldaymız. Assalamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuhu. Kadirmendi jamaat, kurmetti bağırlar, barşanızga kündördün töresi Kaset Juma mübarak bolsun. Allah Tağalanın sonğı elçisi Rahim Nuri dünyaya kelgen Mevlüt ayı barşanızğa kutlu bolğay. Allah Tağala osı ayda jasağan duğa tilekleriñizdi, tağat ğibadattarıñızdı kabul etkey. Kürmetti bağırlar, bugünkü Juma nasihatımız iki dünya sardarı sonğı elçi Muhammed Peygamberimizdiñ oğan Allah'ın salavatı men selamı bolsın körkem sipattar jayında söz ететін боламыз. Хакім Абай махаббатпен жаратқан адам затты сен десей ол Алланы жаннан тәтті демекші. Пенде ең бірінші кезекте өзінің жаратушысын шексіз жақсы көруі тиіс. Ал Алла Тағалаға деген махаббаттың баспалдағы әрине пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям Мұстафаға деген сүйіспеншіліктен бастау алады. Бұл жайында қасиетті Құранның Әли Имран сүресі 31-ші аятында былайша баяндалады. Қул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни юхбибкумуллах ва йагфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим. Уа Мухаммед, адамдарға айт. Егер Алланы шынымен жақсы көрсеңдер, онда маған еріңдер. Сонда Алла Тағала да сендерді жақсы көріп күнәларыңды кешіреді. Алла өте кешірімді, әсіресе момын құлдарына ерекше мейірімді. Сахаба Анас ибн Малик, Алла оған разы болсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям Мұстафаға деген сүйіспеншілік жайлы мынандай риуаят жеткізген. Ла юмину ахадукум хатта акуна ахабба илейхи мин валидихи ва валидихи ва ан-наси ажмаин. Сендердің еш қайсыларың мені бала шағасынан, ата анасынан және барша адамдардан артық жақсы көрмейінше кәміл мұсылман бола алмайсыңдар деген. Ал имам Муслимнің хадистер кітабында келген нұсқада хатта акуна ахабба илейхи мин ахлихи ва малихи وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ Tipti meni bala şağasından, mal dünyasından, barşa adamlardan artık jaqsı körmeyinşe dep aytılğandığın köremiz. Demek bul hadislerden joğardağı ayattıñ mən mağınasın auqımdı türde tüsündirgen körüge bolat. Sol üşin sahabalar ardaqtı paygambarımızdı özlerinin jandarından artık jaqsı kördi. Onu bir kün körmese sağınatın. Олар үшін пайғамбар барлық нәрседен жоғары болды. Артық тұрды. Айталық мұсылман қауымының алғашқы азаншысы Хазіреті Білалдың пайғамбарлар сәруары Хазіреті Мұхаммедке оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын деген сүйіспеншілігін тілмен айтып жеткізу мүмкін емес еді. Исламды қабылдағаннан кейін бір сәт болсын қасынан ажырамаған Білал екі дүниенің ардақтысы Мұхаммед пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын ахиретке аттанғанда көптеген сахабалар сынды қабырғасы қайса қайғырып Мәдина қаласында қала алмады. Ол үшін Алла елшісінің дүние салуы жарық күннің сөнуімен бірдей болды. Өйткені Мәдинаның әр тасы мен топырағы оның есіне Алла елшісін түсіретін. Білал сол кездегі халифа Хазіреті Абу Бәкірден Алла ол кісіге разы болсын. Басқа жаққа кетуге рұқсат сұрады. Абу Бәкірге барып, о Алла елшісінің халифасы Абу Бәкір. Мен пайғамбарымыздың мүмінің ең қайырлы ісі Алла жолындағы күресі дегенін естіген едім. Мен енді дін жолында жанымды пида еткім келеді деді. Абу Бәкір, о Білал, сен Мәдинадан кетсең бізге кім азан шақырады деп еді. Көз жасына ерік берген Хазіреті Білал.
Мен Алла елсінен кейін ешкімге азан шақыра алмаймын деді. Хазрет Абу Бакр, Алла ол кісіге разы болсын, Білалдың алысқа кететінін қаламай, қанша жібермеуге тырысса да, Хазреті Білал, о Абу Бакр, рас сен мені кезінде құлдықтан құтқардың. Егер мені өзің үшін азат еткен болсаң, онда алып қал. Ал егер Алланың разылығын көздеп сатып алған болсаң, еркіме жібер деді. Хазреті Абу Бакр рұқсат бергеннен соң азаншы Білал Шамға қарай кетті. Ол жерге барып, ислам дінінің қанат жаюына бар жігерін салды. Күндердің күнінде Шамда жүрген кезінде Хазреті Білал бір түс көрді. Түсінде екі дүниенің нұры ғазиз пайғамбарымызды оған Алланың салауатымен сәлемі болсын көретті. Хазреті Білал Расулланы зират етуім керек деп, мені шақырып жатқан болар деп, қасиетті Мадина қаласына қарай жолға шықты. Сөйтіп ардақты пайғамбарымыздың қабірінің қасына келді. Сол жерде пайғамбарымыздың сүйікті немерелері Хасан мен Хусайнды кездестіріп, Алланың сүйікті елшісі мен оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын бірге өткізген асыл күндерді еске алды. Әлемдердің падишасы оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Дүниеден озған соң Білал Мадинада азан шақырмаған еді. Ғаламның рахым нұры оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ақыреттік болғаннан кейін Білалдың азан шақыруға батылы да бармайтын. Өйткені азандағы Әшхаду анна Мухаммадан Расулуллах, Мухаммед Алланың елшісі екендігіне куәлік етемін деген сөйлемді айта алмай, тамағына өксік келіп, іркіліп қалатын. Дауысы шықпай, көз жасына булығып, аяқтарының буыны босап кете беретін. Пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, менің дүниеде мауқымды басқан екі райханым деп атаған немерелері Хасан мен Хусайнның өтінішінен кейін Хазреті Білал соңғы рет Мадинада азан шақыруға бел буды. Көзін көкке қадап, бүкіл жан дүниесімен азан шақырды. Бүкіл Мадина халқының Алла елшісіне деген сағынышын оятты. Ел тегіс көшеге шықты. Алла Расулының нұрлы өмірін көз алдарына елестетіп, пайғамбарымыз қайта тіріліп келіп, Білалға азан шақыртқандай болды. Сол күні көзіне жас алып, иығы селкілдемеген тірі жан қалмады. Я, пайғамбарымызды оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, сахабалар осылайша ерекше қатты жақсы көретін. Әдетте адам өзі қадірлеген және құрмет еткен тұлғаның әрбір сөзі мен іс-әрекетін қалт жібермей, үлгі тұтары заңдылық. Өйткені тұлғаны тұлға етіп қалыптастыратын нәрсе оның елден ерекше парасатты сөзі, ұшқыр ойы мен өткір ақылы һәм ықылас пен шынайылыққа толы жылы жүрегі. Ендеше пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға деген сүйіспеншіліктің белгісі оның сүннетін өмірлік ұстаным ету. Әрбір сөзін және мінез құлқын ойымызға сіңіру мен қасиетті сүннетін өмірлік салтқа айналдыру. Зайд ибн Сабиттен Алла оған разы болсын. Жеткен мына бір хадисте, сендерге бір құнды дүние қалдырып барамын. Егер оған берік болсаңдар, еш уақытта адаспайсыңдар. Ол Алланың кітабы және менің сүннетім деп айтылған. Сүннет аспандағы жұлдыз іспетті. Ол әрбір адамға бағыт-бағдар береді. Адасқан мен жөн іздеген адам сол пайғамбар салып кеткен аспандағы жарық жұлдыз бейнесіндегі сүннет арқылы жол табады. Абдулла ибн Масудтан, Алла оған разы болсын, адам өзінің қандай екенін біреуден емес, Құраннан сұрасын. Егер Құранды жақсы көрсе, демек ол Алла Тағаланы және пайғамбарды саллаллаху алейхи вассалам жақсы көреді деген риуаят жеткен. Ал Суфиян Саури, Алла ол кісіге рахметсін, пайғамбарды жақсы көру, оның жолымен, сүннетімен жүру деген. Алла Тағала келесі аятта
өзінің елшісіз айында Әли Имран сүресінің 164-ші аятында لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ Расында Аллах Тағала мөміндерге қамқорлық етіп, олардың өз араларынан елші жіберді. Ол оларға Аллах Тағаланың аятын оқиды. Оларды күнәдан тазартады және оларға Құран мен даналықты үйретеді деген. Аяттың мағынасына қысқаша тоқталар болсақ, Алланың мұсылмандарға жасаған ұлы нығметінің бірі өздеріне белгілі болған. Араларында танымал адамды соңғы елші етіп жіберуінде, оларға ол Құран аяттары мен таза сүннетін түсіндіріп, күнәлардан арылтып, жаман әдеттерден алыс болуды үйретті. Оларға даналықтың есіктерін ашты. Осы орайда ардақты пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, біздерге қашанда үлгі өнеге болатын сипаттарына қысқаша тоқталып өтетін болсақ, оның мінезі Құран еді. Алланың сүйікті құлы болған Мұхаммед пайғамбарымыз оған Алланың салауаты менен сәлем болсын, барлық жақсы мінездің иесі болды. Бұл туралы Құран-ы Кәрімде «Ва иннака ла аля хулукин азим» «Сен шын мәнінде ұлы мінезге иесің» деп ризашылық білдірсе, сүйікті жары болған Айша анамыз оның мінезі Құран еді деп сипаттайды. Расында ол ең сабырлы, ең кішіпейіл, ең мейірімді, ең жомарт, ең батыр, ең кешірімді, ең байсалды, ең жұмсақ, ең әділ, ең шыншыл, ең ұялшақ адам болатын. Үмметіне де соны өсиет етті. Себебі жақсы мінез пендені пейішке жетелейді. Сахаба Абу Хурайра, Алла оған разы болсын, былай әңгімелейді. Бірде Алла елшісінен оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, адамдарды ең көп жәннатқа жетелейтін қандай амал екенін жайлы сұрадым. Сонда пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, Алладан қорқу және көрке мінез деп жауап берді. Мұхаммед пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, мінсіз отағасы, абзал әке болудың жолын көрсетіп кетті. Оның жұбайларына үй шаруасында жәрдемдесіп, аяқ киімінің жыртығына дейін өзі жамап кигендігі, қателіктеріне кешіріммен қарап, мейірбандылық пен жұмсақтық танытқандығы мәлім. Ол бала тәрбиесіне де байыппен қарап, оны суықтықпен емес, сүйіспеншілікке бөлу арқылы көркем мәміле жасады. Тіпті үйге сәлем беріп, амандық тілеп кіру секілді ұсақ түйектерге дейін үлкен мән берді. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, үнемі кеңшілік ету мен кешіре білуді үндеді. Кешірім сұрай білу қасиетінің де үлгісін көрсетті. Соның ішінде жұбайларына да жұмсақтық пен көңіл жомарттығын таныта білді. Оған мына оқиғаны мысал етуге болады. Мұсылмандардың анасы Сафия бинт Хуяй, Алла оған разы болсын, яхуди қауымы Бану Надир көсемінің қызы болатын. Хайбарда Бану Надирдің қиянаты үшін мұсылмандар олардан жер аударуды талап етті. Міне осы оқиғаға байланысты Сафия бинт Хуяй анамыз Алла елшісіндей оған Алланың салауаты мен сәлем болсын көркем мінезді адамды көрмедім. Ол кісі менімен Хайбардан түйеге мінгесіп алды. Түнделетіп жүріп келеміз. Ұйқым келіп басымда ер тоқымның шетіне ұрып аламын. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, абайла, ей Хуяй қызы, абай бол деп мені қолымен демеп келеді. Сахбаға жетіп келген кезде, ей Сафия, мен сенің қауымыңа істеген әрекетім үшін сенен кешірім сұраймын. Алайда олар маған осылай істеді деп қиянаттарын айтты деді. Мұсылмандар мен яхудилер арасындағы келісімді бұзған Бану Надирдің өзі. Бірақ пайғамбар оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, жұбайының көңіліне қаяу түсірмеу үшін үлкен басын кішірейтіп, кешірім сұрап,
көңілін марқайтып қойған болатын. Ол Садиқул Амин ең сенімді еді. Шыншылдық адамның ең әуелі өз ар-намысы мен иманы алдындағы шынайылығы. Құран-ы Кәрімде Тәубе сүресінің 119-шы аятында Я айюхаллазина аману таккуллаха ва куну маас-садиқин. О иман келтіргендер, Алладан жазасынан сақтанып қорқыңдар және шын сөздермен, яғни шыншылдармен бірге болыңдар деген. Құрметті жамағат. Ақиқатында шыншылдық жақсылыққа, ал жақсылық жәннатқа жетелейді. Кісі шындық сөз айта жүріп, Алла құзырында шыншыл болып жазылады. Өтірік жамандық пен арсыздыққа, ал жамандық тозаққа алып барады. Кісі өтірік сөз айта берумен соңында Алланың құзырында өтірікші болып жазылады. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның өсиеті адамның барлық ізгі амалы шыншыл сөзден бастау алатынын көрсетеді. Бұл тұрғыда пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Нақ өзі шыншылдық қасиетті шегіне жеткізіп, оның кемел үлгісін көрсеткен жан еді. Иман келтірмеген кісілердің өзі оны саллаллаху алейхи ва саллям Садиқул Амин, яғни шыншыл һәм аманатшыл деп атаған. Иә, ол таңдаулы тұлға. Оның есімі жеті қабат көкте де, жер жүзінде де мақтаулы. Ол Алла Тағаланың адамзатқа жіберген пайғамбарлары мен елшілерінің сұлтаны. Әрине, екі дүниенің ғазиз пайғамбары болған Алла елшісінің саллаллаху алейхи ва саллям көркем сипаттарын, оның үмметіне көрсеткен ізгі амалдарын санаулы уақытта сыйғызу әсте мүмкін емес. Оған бар ғұмырымызды арнап, түсіндірер болсақ та сия жетпес. Дегенмен Алла елшісінің қалдырған ізгі өсиеттері біз үшін қашанда өмірлік бағдаршам іспетті. Жаратқан Алла Тағала баршамызға ардақты пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлем болсын шапағатын нәсіп етіп, қасиетті сүннетін берік ұстаған үмметтерінен болуды жазғай. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид.